Америкалық ғалымдар ақшта жаңадан коронавирустың мутацияға ұшыраған жаңа жеті түрін тапқандығын хабарлады. Олардың сөзінше гендік өзгерістер бір жерде өзгеріске ұшырап отырған. Біз бір таңғаларлық нәрсені байқадық. Амин қышқылының ақуыз кодындағы бір әріптің өзгеруі. Бұл вирус адам жасушаларына ену үшін гарпун ретінде қолданылатын ақуызды. Сонымен вирус жасушыларға ену үшін қолданылатын бұл қару қате пайда болды. Зерттеушілердің айтуынша әзірге ешқандай алаңдаушылық жоқ, өйткені жеке пациенттер үшін штамдардағы айырмашылық үлкен айырмашылық болмайды. Алайда тұтастай алғанда әсер айтарлықтай болуы мүмкін. Адамдар эволюциялық биологияда немесе вирусологияда жұқпалы аурудың өте кішкентай айырмашылығы нәтижелерде үлкен айырмашылыққа әкелетін түсіну керек. Мысалы, марафонда егер бір адам қатысушы шашына екіншісіне қарағанда тезірек жүгірсе, сағатына бір миль немесе бір сағат шақырым болса, онда сіз оны белгілі бір аймақта байқамайсыз, бірақ бірінші екіншісін басып озады. Ғалымдардың пікірінше, олар коронавирустың мыңдаған үлгілерінің тек төртеуінің геномдарын реттеген, және бұл жеткіліксіз көрінеді. Менің ойымша, қорқыныштың себептері бар, алайда басты алаңдаушылық біз жеткілікті түрде реттемейміз, өйткені бұл опциялар айсбергтің ұшығына, күмән жоқ. Ақырта 28 миллионнан астам адам COVID-19 ауруын жұқтырды, жарты миллионға жуық адам қайтыс болды. Европалық ғарыш агенттігі жаңа жиынтығын жариялады. 10 жылдан астам уақыт ішінде алғаш рет ол астронавтардың жаңа буынын таңдайды. Бұл ретте ол әйелдерге өтінім беруді бұл тартпай ұсынады, сондай-ақ мүгедектігі бар адамдарды ғарышты игеруге қалай тартуға болатыны туралы ойланып жатыр. Барлық қызығушылық танытқандар түйіндемелер наурыздың аяғынан мамырдың басына дейін екі айдың ішінде жібере алады. Егер өтініш берушінің ғылым немесе математика саласындағы магистр дәрежесі болса, олар бірінші болып қарастырылады. Біздер соңғы жиынтықтан ғарышкерлер бар, олар әлі де жұмыс істейді. Мен олардың болашақта орбитаға, ғарышқа ұшқан қалаймын. Алайда бір уақытта бізге үздіксіз жұмыс жасау үшін жаңа ғарышкерлер қажет. Іріктеу процесі 6 кезеңнен тұрады. Барлық кандидаттар ғылым мен техниканың білімін тексереді. Сонымен қатар олардың физикалық дайындығы мен стресстік жағдайларда сабырлы болу қабілеттерді сыналады. Егер сіз біздің ұшатын рейстерімізді қарастырсаңыз, оларға таңғаласыз. Біз шекараларды жылжытамыз, көбірек инженерлер, ғалымдар, ғарышкерлер, тағы басқаларын іздейміз. Сондықтан осы халықаралық команданың құрамына ену үлкен мәртебе. Еуропалық ғарыш агенттігіне алдыңғы жалдау 2008 жылы жүргізілді. Содан кейін 8000-нан астам адам өтініш бергені анықталды. Бұл жағдайда финалға тек 10 адам ғана жетті. Бұл жолы Еуропалық ғарыш агенттігі 26 тұрақты және қосалқы ғарышкерлерді жинайды деп жоспарлап отыр. Батыс Австралиядағы Пельмар аймағынан Перт қаласындағы парламент ғимаратына дейін 1,5 шақырымнан астам қашықтық орналасқан. Алайда бұл жергілікті тұрғынның мемлекеттік заң шығарушы органмен ерекше байланысы. Мен оны жасаған кезде солай деп ойлаймын. Міне, мен жиһазды жақсы көремін. Корбет Хьюз терең түймелермен жиһаз жасаудың ежелгі шеберлігіне ие. 10 жылдан астам уақыт бұрын ол батыс Австралиядағы парламенті үшін үлкен орындықтарға тапсырыс берді. Енді ол өз шеберлігін Порт Хедленд қаласындағы шеберханада студенттерге меңгертіп жатыр. Бұл өнер барлығы бір былғардан жасалған. Мен жайғана бір батырмадан екіншісіне өтіп, материалды қолмен бүгіп, керемет нәтижеге қол жеткізіп отырмын. Рекс өзінің дағдыларын бірнеше ондаған жылдар бойына жетілдіріп келеді, бірақ алкоголизм оның өмірін бұзатын кезең болған. Мен еңкейіп Перт көшелерінде аяқталдым. Мен жол табуға тырыстым, бірақ көшелерде үміт аз болды. Содан кейін мен таңғаларлық түрде ішкі күштерімнің қалдықтарын тауып, жиһаз өндірумен айналыса бастадым. Содан кейін ол өз компаниясын ашты. Өз білімін жергілікті тұрғындарға көмектесу арқылы көбейтті. Ол парламент үшін орындықтар жасау үшін Титаниктің суреттерінен шабыт алғанын айтады.
Мен әлі оның пішінінде сақтап отырған мақтан тұтамын. Рекс соңғы 5 жыл бойы алкогольді мүлдем тұтынбаған. Ол сонымен қатар итальяндық және ағылшын шеберлерінен үйренген машығын өзгелерге жеткізе алатындығына қуанышты. Бір жыл бұрын мен тұратын аймаққа COVID-19 келді. Бұл Италия мен Европадағы алғашқы ауру таралған ошақ болды. Бір жыл бұрын итальяндық Марцира Тони фотоаппаратын қолына алып, локдаун жағдайында өмір суреттерін түсіре бастады. Оның суреттері көп ұзамай бүкіл әлем бойынша бұқаралық ақпарат құралдарында пайда бола бастады. Пандемиядан бұрын ол Италияның солтүстігіндегі Сан-Плярно тыныш қалашығында бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс істеді. Содан кейін 20 жылдың ақпанында көрші Кадонго қаласында елдегі алғашқы науқас анықталды. Оның ауданы Қытайдан тыс жерде бірінші болып қызыл аймаққа енді. Содан кейін Марцио өзінің өмірін әйелі Чиара мен қызы Бьяника мен сондай ақ айналасындағы көршілермен басқа да адамдардың өмірімен құжаттай бастады. Көп ұзамай оны ірі халықаралық бақта фотожурналист ретінде жұмысқа шақырды. Алғашқы локдаун кезінде барлығы жаңашылдыққа толы болды. Адамдар маскаларға енді ғана үйреніп, әлеуметтік арақашықтық сирек сақталды. Кейбір фотосуреттер Италияның алғашқы қызыл аймағындағы өмірді 2020 жылдың ақпан айын көрсетеді. Бұл сурет маған өте жақын. Бұл өте ерекше кезеңде өте қарапайым сәтті көрсетеді. Енді бір жылдан кейін оның отбасы қайтадан үйде оқшаулануға мәжбүр. Сонымен қатар коронавирус қаупі бұрынғыдан да жақындай түскен. Чиара COVID-19 анықталған адаммен сөйлесіпті. Қазір ол жатын бөлмесінде оқшауланып жатыр. Чиара мен Бьянка есікпен бөлінген жерде тамақтанады. Біз бүгін өтіп жатқанның бәрі бір жыл бұрын қайтып келгендіктен дежавю көлеңкесіндеміз. Бізде бірдей сезім бар. Бізде дәл сол иістерді сеземіз және сол ауамен демаламыз. Мен бұған сене алмаймын. Чиара да мектеп мұғалімі. Жақында ол және оның күйеуі вакцина алуы керек, ал Бьянка мамырда 4-ке толмақшы. Яғни пандемия өмірінің 4-тен 1 бөлігінен астам уақытқа созылып жатыр. Мен коронавирустың аяқталуын күтемін. Мен достарымды көргім келеді. Мексиканың солтүстігінде 4 миллион 700 мың адам электр қуатынсыз қалды. Мұның себебі Техастан Мексика электр станцияларына табиғи газды жеткізудегі үзілістер болды. Америка штатында мұнай өңдеу зауыттары суық ауа райының салдарынан жабылды. Ал табиғи газ құбырлар арқылы шектеулі түрде жеткізілуде. Нәтижесінде Мексиканың Чиуауа, Куауила, Тамаулипас және Нуэво-Леон штаттары 2 күн электр қуатынсыз қалды. Пуэбло және Гуанахуато штаттарында уақытша үзілістер болды. Электр қуатының үзілуі байланысты адамдар сусыз және жылытусыз қалды. Сонымен бірге Мексиканың солтүстігінде де күрт суық болды. Mucho frío. Өте суық. Біз қатып қаламыз. Адамдар кішкене цилиндрге газ құю үшін ұзын кезекте тұр. Біз ұзақ уақыт электр қуатынсыз отырдық. Бұл мәселені шешу керек. Билік электр энергиясы үшін ақы алады. Содан кейін оны өшіреді және техникалық қызмет көрсетуді жақсартпайды. Адамдар да су іздеуге мәжбүр. Біз су мен электр қуатынсыз 2 күн болдық. Не істеу керектігін білмейміз. Ауыз сусыз қалдық. Біз мұнда қардың суын жинаймыз, бірақ ол ішуге жарамайды. Кейінірек Мексика президенті Лопес Обрадор үйлердің шамамен 80% электрмен жабдықтау қалпына келтірілгенін айтты. Алайда электр қуатын жеткізушілер адамдардан электр қуатын аз пайдалануды сұрады. Мексика өз өндірісінің өсіп келе жатқан тапшылығы аясында ақштан табиғи газдың үлкен көлемін импорттайды. Сонымен бірге елде отынның бұл түріне арналған қоймалар жоқ. Сондықтан ауа райы апаттары кезінде электр энергетикасы саласы осал болады. Соңғы оқиғаларға байланысты Мексиканың электр энергиясы жөніндегі федералдық комиссиясы көмір және су электр станцияларын ашатынын, сондай ақ сұйылтылған табиғи газды сатып алатынын мәлімдеді.
Көгейттер ветеринарлық клиникаға келінді. Нижний Новгород, Ресей. Дзержинскедегі жабық химиялық зауытта табылған көк түкті жеті ит Нижний Новгородтағы ветеринарлық клиникаға жеткізілді. Жануарлар тексерледі, бірақ түктің түсінің өзгеру себебі әлі белгісіз. Бұл эксперименттер бірнеше токсикологиялық сараптамаға жіберілді. Ветеринарлық клиниканың қызметкерлері иттердің түк үлгілерін оның не боялғанын білу үшін сараптамаға жіберді. Дзержинскідегі химиялық завод бұрын акрил плексиглаз және гидроциан қышқылын шығарған. Кәсіпорын басшылары жануарлар химиялық заттардың қалдықтарына түсіп кетуі мүмкін деп болжайды. Сонымен қатар ветеринарлық клиникада иттер өздерін жақсы сезінген дейді. Олар қалыпты қоректенуде. Жануарлар зарарсыздандырылады. Содан кейін қайтадан көшеге шығарылады. Австрияның Вега арнайы күштерінің полициясы Венадағы балалар ауруханасының пациенттеріне тосын сый дайындады. Олар супер қаһарманға айналды және ғимараттың сыртындағы кабельдерге түсіп терезелерден көрінді. Бэтмен, Супермен және өрмекші адам балалар мен ересектердің алдында пайда болды. Балалар аурухана палаталарына не болып жатқанын бақылай алды. Іс-шараның барлық қатысушылары тестілеуден өтуі біз үшін өте маңызды болды. Бұл бізге өте қауіпсіз және өте керемет шоу өткізуге мүмкіндік берді. Кейбір кішкентай пациенттер тіпті супер қаһармандармен суретке түсті. Полицейлер іс-шараны халықаралық балалар онкологиясымен күрес күніне арнады. Олар сондай-ақ жас пациенттердің көңілін көтергісі келді, өйткені пандемияға байланысты ауруханаға бару шектеулі. Амстердамда жақында пайда болған аязды күндер адамдардың көпшілігін жылы киім алуға мәжбүр етті. Бірақ кейбір батыл адамдар Херенграхт каналының мұзды суына шомылуға шешім қабылдады. Мен мұны бірінші рет жасадым. Мен бірнеше рет мұзды душ қабылдадым, бірақ алғаш рет жүздім. Суық душқа қарағанда төзу қиын, бірақ жағымды болды. Мен өзімді жақсы сезіндім. Тек аяқтар мен қолдар қатып қалды. Қалғаны жақсы. Ал Амстердамның шетінде мұзды адам, лақапатымен белгілі Вим Хоф, мұзды тесіп ойыққа түседі. Голландиялық адам қатты суыққа төтеп бере алғандығымен танымал. Оның есебінде көптеген әлемдік рекордтар бар. Ол арктикалық шеңберден тыс марафон өткізіп, Кубада 2 сағат мұз бен суық сумен тұрып көптеген нәрселер жасады. Хоф тіпті суыққа үйрену әдісін ойлап тапты. Оның пікірінше, шынығы физикалық және психологиялық денсаулықты нығайтуға көмектеседі. Вим Хоф әдісі тыныс алу техникасынан суыққа әсер етуден және медитациядан тұрады. Өте тиімді болды. Мен табиғаттың өзін сынап көрдім. Ол теледидардың назарын аударды. Содан кейін ғалымдар келді. Олар менің денемді басқара алатынымды көрді. Мұзды адамның ізбасарлары бар. Кейбіреулер қазірдің өзінде нұсқаушы болып, басқаларға шынығу әдісін үйретуде. Мен суық суға шомылдым. Бұл мен үшін ең жақсы медитация. Мен өзімнің санама терең еніп кеткендей сезінемін, және менің өмір сүруіме жағымды сезім пайда болады. Сонымен қатар мұзды суда жүзетіндер де үлкен пайда көрмейді. Тек карантин мен жабық бассейндер спортшыларды осындай қадамға баруға мәжбүр етеді. Бұл иммундық жүйені нығайтуға көмектесетініне күмәнмен қараймын. Денеңізді суық ортаға салғанда, сіз одан тым көп талап етесіз, және оны төтенше жағдайға қоясыз. Бұл пайдалы екеніне сенімді емеспін. Алайда сарапшылар мұзды шомылу эндорфиндердің бақыт гормондарының шығарылуына әкелуі мүмкін деп санайды. Осының арқасында суыққа шырағаннан кейін жақсы көңілге бірнеше сағат немесе одан да көп уақытқа созылуы мүмкін.